Айда, сөз сенде. Рахмет, Ирина. Қайырлы кеш, жұма келіп түскен ақпараттар легімен таныстыруды жалғастырамыз. Қазір көретіндеріңіз. Жаңа Қазақстанның конституциясында президент өкілеттігі мен оның қызметіне байланысты қандай шектеулер белгіленеді? Ата заңымызға қандай өзгерістер енгізілді? Жергілікті өзін-өзі басқару мәселелерін бойынша өзгерістер енгізу. Қазақстанда тұрғын үй бағасының қымбаттауы уақытша құбылыс па? Риелторлар қауымдастығының өкілдері не дейді? Тамыз айына таман мүмкін. Егер мемлекетіміз жылжымайтын мүлік бағасы жазға қарай тұрақталуы мүмкін бе? Удай баға тауық етіне де жетті. Цены с прошлого по запрошлого года на 200-300% поднялись. Еліміздегі құс фабрикаларының өнімдері неге қымбаттап барады? Тауықты да халық көп тұтынып жатыр. Тауық етінің нарықтағы бағасы шын мәнінде қанша болу керек? Жауын шашын салдарынан қанша қала суда қалды? Ал Алматының қанша үйіне су кіріп үлгерді? Тағы жауатын болса, кешке таң атқанша, нелердің бәрі суға суда шомылатын боламыз. Арықтардың қоқысқа толып қалғаны рас па? Жауынның болатынын біле тұра, арықтар неге тазартылмаған? Жаңадан құрылатын үш облыстың аумағы қалай бөлінетінін шенеуніктер пысықтап жатыр. Ұлттық экономика министрі Әлібек Қуантыров жаңа облысқа, облыс аясында ашылатын бірнеше ауданға, қызметкерлердің штатына бюджетке тиісті қаражат бар деді. Алайда қажеттілік болса, үкімет тағы қаржы қарастырмақ. Президенттің жаңа саяси реформасынан кейін жауаптылар бүгін жаңа Қазақстанды қалай құратындарын айтты. Былтырғыдай картоптың келісі 800 теңге болмайды деп жүрген министр Ербол Қарашөкеев қазір шетелден бірнеше астықтың тұқымын алдыруды жоспарлап отыр. Ресейден 19,5 мың тонна жүгері, бидай, арпа және қара бидай тұқымы мен Еуропадан 80 мың тонна жүгері мен қант қызылжасының тұқымын әкелмек. Қарашөкеев көктемгі егістік жұмыстарына техникалар сақадай сай деді бүгін. Өңірлерге арзандатылған дизель отыны жөнелтіле бастады. Жалпы көктемгі дала жұмыстарын жүргізуге нарықтық бағадан 12-15% төмен бағамен 400 мың тонна бөлінді. Үкімет биыл қазақстандықтар әлеуметтік маңыз бар азық түліктен тарықпайды деп отыр. Қазір 1,3 миллион тонна азықтың қоры бар екен. Саудагерлер бағаны негізсіз көтеріп жүрмеу үшін шенеуніктер бағаны үнемі тексеріп отырамыз деді. Биыл тағда қуаңшылық болып су тапшылығы сезіледі. Сол үшін қасушар мекемесінің жұмысшылары фермерлермен бірге арықтар мен өзендердің арнасын тазалап жатыр. Үкіметтің резервінен ұңғымалар мен сорғыларды алуға қосымша қаражат бөлінеді. Өзбек және тәжік тараптарымен жүргізілген жұмыс нәтижесінде Шардара су қоймасына құятын ағын су көлемі ұлғайтылды. Үкімет басшысы Әлихан Смайылов президент жолдауында айтылған тапсырмаларды уақытылы орындаймыз. Ол үшін барлық шенеунік қажыр қайратын аямайды деді. Сондай ақ өңірлерді қаржыландыру тәртібін қайта қарап, бюджет аралық қатынастардың оңтайлы моделін әзірлеуді тапсырды. Айбар Төлжанұлы, Нүркен Тоқмұрзин, Информбюро, Нұрсұлтан. Ал әділет министрі Қанат Мусин конституцияға енгізілетін өзгерістер туралы айтып берді. Шенеуніктің сөзінше жоба үш блокқа бөлінген. Яғни алдымен министрліктің жалпы ұлттық жоспарына сәйкес президент өкілеттігімен оның қызметіне байланысты шектеулер белгіленеді. Орталық сайлау комиссиясы, есеп комитеті және конституциялық кеңестің төрағалары мен мүшелері саяси партиялардан шығарылады. Сосын республикалық бюджеттің игерілуін бақылау жөніндегі есеп комитетін жоғары аудиториялық палатаға айналдыру тәртібіне қатысты заң жобасы әзірленеді. Жаңа жоспарда өлім жазасын жою туралы шешімді бекіту мәселесі де көтерілмек. Конституциялық сот құрып, тиісті органдармен азаматтардың өтініш білдіру мүмкіндігін белгілеу туралы заң жобасы да сәуір айында дайын болуы тиіс. Бұл бірінші блок. Ал келесі блокта әкімдер мен олардың орынбасарларына, партия филиалдарына қызмет атқаруға тыйым салу жайы қарастырылады. Конституциялық кеңес пен жоғары сот кеңесінің төрағалары қызметіне кандидатураларды келісу
жоғары аудиторлық палатаның құрылуы саяси партияларды тіркеу рәсімін жеңілдету секілді өзекті проблемаларға қатысты өзгерістерде дәл осы екінші блокқа енгізіліпті. Сайлау процесін жетілдіру мен алқабилер соты қатысатын істерді кеңейтуге бағытталған заң нормалары тамыз айында әзірленеді екен. Ал маусымда Абай, Ұлытау облыстарын құру, Алматы облысының екіге бөлу және әкім орынбасарларының санын шектеу жұмыстары жүргізілмек. Бұқаралық ақпарат құралдары туралы заңды қайта қарау, жергілікті өзін-өзі басқару мәселелерін бойынша өзгерістер енгізу. Осы блок бойынша конституциялық заңның және заңның жобалары әзірлеу 2022 жылғы тамызда жоспарлануда. Мемлекет басшысы ұлыстың ұлы күні қарсаңында елдің дамуына елеулі үлес қосқан қоғам қайраткерлерін марапаттады. Қасым Жомарт Тоқаевтың қаулысымен денсаулық сақтау саласын дамытудағы аса үздік жетістіктер үшін Қазақ тағамтану академиясының президенті Төрегелді Шармановқа Қазақстанның еңбек ері атағы берілді. Әрі академикке алтын жұлдыз ерекшелік белгісімен қоса Отан ордені де тапсырылды. Ал жазушы сазгер Илья Жақанов еліміздің әлеуметтік гуманитарлық дамуындағы аса үздік жетістіктер үшін Қазақстанның еңбек ері атанды. Сондай-ақ бірқатар белгілі тұлғалар мен еріктілерге де түрлі дәрежедегі ордендер табысталды. Еліміздің 9 облысында айналымдағы ақша күрт құнсызданып, жылдық инфляция 8,7% құраған. Бұл туралы ұлттық банк өкілдері айтып отыр. Мәселен, ақпан айындағы жоғары көрсеткіш Түркістан облысында тіркелген. Онда инфляция деңгейі бір ай ішінде 8,4%-ден 9,2%-ға өскен. Ал Баян Үрдіс, Ақтөбе мен Атырау облыстарында байқалған. Батыс өңірлерінде инфляция 0,2%-ға төмендеген екен. Айлық инфляция 0,8% болған. Бұл соңғы 5 жыл ішіндегі бағаның орташа мәнінен жоғары, деді мамандар. Ал айтыларынша ақпанда Түркістан облысында 1,3, Нұрсұлтанда 1,2, Қарағанды облысында 1,1, Шығыс Қазақстан облысында 0,9, Қызылорда облысында 0,8, Алматы және Қостанай өңірлерінде 0,7, Батыс Қазақстан, Жамбыл және Маңғыстау облыстарында 0,6%-ға өсіпті. Ал Ақмола облысы мен Алматы қаласында бағаның өсу қарқыны өзінің орташа нормасын сақтап тұр екен. Ал қалған өңірлерде орташа нормадан төмен. Қазақстанда жылжымайтын мүлік нарығы тоқтап тұр. Өйткені сатушылар үйдің бағасын негізсіз өсіріп жіберген. Осылай деген риэлторлар қауымдастығының маманы аталған салаға тамыз айында бірақ жамбыт етті деп болжайды. Сол кезде ғана баға тұрақталуы мүмкін екен. Ал құрылысшылар одағының төрағасы баспана құны төмендемейді дейді. Ресейге салынған санкция Қазақстанға сәуір, мамыр айында әсер етіп, оның алдын алмаса тұрғын үйлердің құрылысы тұралап қалуы мүмкін деген болжам жасайды. Қазақстанда қазір жылжымайтын мүлік нарығы тоқтап қалды. Доллар бағамын сылтауратқан баспана қожайындары үй бағасын шарықтатып жіберді деген риэлтор сатып алушылар қатары сиреді дейді. Уақыт қысқандар арзан бағамен өткізіп жатса, асықпағандар доллардың қазіргі бағамымен есептеп сатуға шығарып қойған. Бүгінгі құбылыс 2015-2016 жылдардағы жағдайға ұқсайды деген маман алдағы 5 айда аталған салаға қайта жан бітуі мүмкін дейді. Мемлекетіміз, үкіметіміз жақсы бұл тиімді ипотекалық бағдарламалар шығаратын болса, онда тамыз айына қарай бір үлкен қарқынның жылжымайтын мүлік нарығының бір өсуіне немесе қызуына әсер етеді деп ойлаймын. Орынбасар Сатаевтың сөзінше Ресейден келетін құрылыс материалдары арзандауы мүмкін. Ал Ресейге салынып жатқан санкция Қазақстанға сәуір-мамыр айларында әсер етеді деген құрылысшылар одағының төрағасы көрші елден импортталатын тауар төмен бағамен келмейді деп отыр. 2000 жылдан бері құрылыс дамыған кезден бастасақ, әр қай жаңағы дағдарыс болсын, арғашанда баға төмен түсіп көрген жоқ. Сондықтан баға төмен түседі, құрылыс заттардың баға түседі дегенге сенбейміз.
Елдегі жылжымайтын мүлік сататын портал сарапшыларының зерттеуі бойынша, қазір Алматыда үйдің 1 шаршы метрі 642 000 теңге шамасында. Өткен айда ол 619 000 болған екен. Ал Елордада бүгінде 463 000 болса, ақпанда ғана 456 000 теңгеге сатылыпты. Шымкентте бір айдың ішінде үйдің 1 шаршы метрі 53 000 теңгеге қымбаттаған. Жылжымайтын мүлік федерациясының мамандары қымбатшылықты тоқтатудың бір ғана жолы теңгенің тәуелсіздігі дейді. Ұлттық валютамыз рубльдің құрсауынан шыққанда ғана үйдің бағасы тұрақталатынын айтады. Өмір Серікбекұлы, Думан Сүлейменов, Информ Бюро, Алматы. Елімізде қой мен сүйір етінен кейін тауық еті де қымбаттады. Соңғы 20 күнде құс еті 20%-дан 50%-ға дейін шарықтап шыға келген. Ал құс өсіруші фермерлер мұны азықтың қымбаттауымен түсіндіреді. Себебі соңғы 3 жылда тауықтарға беретін жемнің бағасы 3 есеге өскен дейді. Ал тауық еті қандай негізде көтерілгеніне сауда және интеграция министрлігі енді ғана тексеру жүргізбек. Информ бюро тілшілері құс етінің бағасын білген еді, өздерін тыңдасақ. Мал етін алуға қалтасы көтермейтін тұрғындар әдетте құс етімен жан бағатын, бірақ қазір тауық етінің де құны мәз емес. Шымкентте жыл басында келісі 1000 теңгеден саудаланған тауық еті бүгінде 200 теңгеге қымбаттаған. Бұрын тауық санының келісі 950 теңге болса, қазір оны да 1200 теңгеден асырып сатып жатыр. Саудагерлердің айтуынша, әр келген сайын өнім бағасы өсіп жатыр. Сондықтан құс етінің құнын түсіру біздің қолда тұрған жоқ дейді. Бірақ қымбатшылық базар жағалаған елдің қалтасына қатты соққы болған. Барлық тауар өнімдері қымбаттап жатыр, сонымен бірге сұраныс еттің бағасы қымбат болғаннан кейін тауықты да халық көп тұтынып жатыр, соған байланысты қолдан жасалған дүние сияқты. Негізі барлық заттар қымбаттап жатыр деп естіп отырмыз, соған байланысты шығар. Жалпы Шымкентте тауық еті бір жыл ішінде бірден 35%-ға қымбаттаған. Сондай-ақ Түркістан облысында құс еті қымбаттаған өңірлердің көшін бастап тұр. Еліміздің солтүстігінде де құс етінің бір келісі 100-150 теңгеге өскен. Базардағы саудагерлер тауық етінің бағасы наурыздан бастап қымбаттағанын айтады. Құс фабрикалары оны күн сайын бағасы аспандап келетін азықтың қалта көтермей бара жатқандығымен түсіндіреді. Сөздерінше еттің бағасы осылай ұстап тұра берсе, фабрикалар шығынға ұшырап банкрот болуы мүмкін. Цены с прошлого позапрошлого года. Жем азықтың бағасы былтырғымен салыстырғанда 200%-ға өсіп кетті. Бидайда майлы дақылдар да қымбат. Оған қоса құстарға берілетін екпе дәрумендердің бағасы да көтерілді. Ал сауда және интеграция министрлігі қымбатшылықтан хабарсыз сияқты, өткені құс етінің қымбаттауына байланысты тексеріс ұйымдастырылатынын айтады. Сондықтан мамандар алдағы күндері құс еті не себепті және қай өңірлерде қанша пайызға өскенін тексермек. Құс еті қатты қымбаттаған өңірлердің қатарында Қарағанды облысы да бар. Өңірде өзге елдерден келетін тауық етін қоспағанда отандық құс етінің бір келісі былтырғы жылдың соңында 1300 теңгеге дейін қымбаттаған еді. Қазір саудагерлер бұл бағаны да ұстап тұруға қауқарсыз екендерін айтады. Сондықтан тауық еті мен одан жасалатын өнімдердің келісіне 50-100 теңгеден қосып сатып жатыр екен. Дегенмен бұл бағаның өзгеріссіз қалатынына кепілдік бере алмайды. Себебі құс азығының қымбаттығын сылтауратқан өндірушілер бізге өнімді жоғарғы бағамен жеткізуде дейді. Ал кейбір сауда орындары әзірге жаңа өнім алмаған, сондықтан ескі бағамен сатуда. Диана Сапарқызы, Руслан Жасланұлы, Ерлан Қуандық, Информ Бюро. Дики Арман лақабатымен танылған Арман Жұмагелдиевтің қамау мерзімі 7 сәуірге дейін ұзартылды. Бас прокуратура мәліметінше ол қылмыстық кодексінің 3 бабы бойынша күдік келінген. Яғни қару, оқ дәрілер мен жарылғыш заттарды адамдар тобының алдын ала сөз байласу арқылы бірнеше рет заңсыз алып жүру. Шетелдік көздерден алынған қаражатты пайдалана отырып, билік өкіліне қарулы қарсылық көрсетумен ұласқан жаппай тәртіпсіздікті ұйымдастыру және жәбірленушінің өліміне не өзге де ауыр зардаптарға кеп соққан адамды бас бостандығынан заңсыз айыру баптары. Сондай-ақ бас прокуратура Арман Жұмагелдиевтің бұған дейін қанша рет сотты болғаны туралы хабарлады. Алматыда кешелі бері тоқтаусыз жауған жауын салдарынан көшелер көлге айналып, кейбір аудандарда бау-бақша мен үйлерді су басып қалды. Нөсерден қалада адам түгілі көліктер де қозғала алмайды дейді алматылықтар. Айтуларынша мегаполисте қанша әкім ауысса да ең өзектері елді толғатқан проблеманы шешуге құлықсыз. Сондықтан тұрғындар жиналған шалшық суды сорғызбай өреге түсетін шенеуніктерге арық жүйесін жөндесін деп талап қойды.
Алматылықтар бірнеше күннен бері тоқтаусыз жауған жауын емес шенеуніктердің салғырттығы шаршатты дейді. Айтуларынша әкімдіктегілер қар еріп күн жауса көшелердің көлге айналатынын білет, бірақ арық жүйесін жолға қоюдың орнына ылғи жиналған суды сорып әбігерге түседі деп отыр. Оның өзі уақытша деп ашын дейді. Сол үшін арық салып берулерін талап етіп талай мәрте хат жазыпты. Алайда қаржы қарастырылып жатыр дегеннен өзге жауап ала алмаған. Ал жыл өткен сайын жағдай тіпті қиындай бастаған. Яғни тобықтан асатын шалшық су көшедегі қозғалысты тоқтатып, балалар сабақтан алуға мәжбүр болады екен. С утра звонимат звонили, приходили, говорит, бізде это у вас конфетка улица, говорит, потому что әкімдік надамдары, я біз шақырдық азанда, келді, көрді, кетті, никакого реакции не было. Астынан су, болото, астынан су тола береді, қайта-қайта 5 күн сайын, 10 күн сайын сливіміз бар, туалетіміз бар, бәрін ақыға не қыламыз. Невозможно пройти никуда, это как, куда годится? Мы уже замучились сколько лет с этой водой. Как дождь, так мы тонем. Әкімдік өкілдері жауын сайын су деңгейінің көтерілуі үйреншікті жағдай деді. Әрі көшелер мен үйлерді су алып кетпес үшін мердігерлерге өтініш айтып, техникаларын алдын ала дайындатып қояды екен. Жаңбыр жауған сайын немесе қар су жиналған кезде осындай кісілер бізге добровольно көмектеседі. Звондасақ біздің немізді сөзіміз тастамайды, кеп суды сорып беріп, керекті жерге апарып төгіп. Шенеуніктің сөзінше биыл Алматыдағы Алатау ауданында 49 шақырым арық жүйесін жүргізу жоспарланыпты, ал құрылыс жұмыстары желтоқсанға дейін аяқталуы тиіс екен. Нұрболат Жаңабекұлы, Думан Сүлейменов, Информ бюро, Алматы. 31-ші арнаның сөзсізде жобасы бүгін Қарағанды облысының тұрғындарына микрофон ұсынды. Ауыр айының қолайсыздығына қарамастан тұрғындар арыз шағымын арқалай келген екен. Оларды жылдар бойы шешілмей келе жатқан мәселелер алаңдатады, әсіресе тозығы жеткен жол, интернеттің жоқтығы және тұрғын үй саласындағы түйткілдер көп. Сөзсізде жобасында жолданған сауалдарға Қарағанды қаласы әкімдігінің өкілдері жауап бермек. Қазір бізбен Қарағанды қаласы автомобильді жолдары бөлімінің бас маманы Жалғасбек Қапасов, жер қатынастары бөлімінің меңгерушісі Нұрол Елубаев және тұрғын үй қатынастары секторының меңгерушісі Әділ Әубәкіров байланыста. Кеш жарық, шағымдарды қазір бірге тыңдасақ. Мен жастарға арналған пәтер алудың мүмкіншіліктерін білгім келеді. Қазіргі таңда себебі жастарға мүмкіншілік аз. Әділбай Бегұлы, бұл сіздің салаңызға қатысты сұрақ екен. Өзіңіз жауап берсеңіз. Расымен Қарағанды облысының жастарын тұрғын үймен қамтуға бағытталған қандай тиімді бағдарламалар бар? Сәлеметсіз. Қарағанды облысында қазіргі уақытында шаңа деген бағдарлама жүріп жатыр. Ол бағдарлама бойынша 15 миллионға дейін кредит алады. Ол кредит 5%-мен беріледі. Сонымен қатар қазіргі уақытында Қарағанды қаласының әкімдігі жас мамандар деген Қарағанды қаласының жас мамандар деген бағдарламасын жүзеге асыруға дайындайды. Ол бағдарлама бойынша медицина саласында немесе педагогтер, социальный работниктер 35 жасқа толмаған болса, ол қатыса алады. Қарағанды жастары бағана айтылған екі бағдарлама бойынша қашан құжаттарын тапсырып бағдарламаға іліге алады? Шаңырақ бағдарламасы және Қарағанды жастары бағдарламасы екеуі де сәуірдің ортасында жоспарланып басталуы. Ал келесі тұрғын Ержан Сәдуақасов сапалы интернетке қол жеткізе алмай жүргенін айтады. Мәселеге назар салсақ. Интернетті бәрі сұрап жатыр. Мына Таугүл деген жер жаңа микрорайон. Мына жаңа Тихановка деген жер, Майкудук частный сектор, сондай жерлер, интернет нашар. Бұл азаматтардың мәселесін шешіп, халықты сапалы интернеттен қамтуға не кедергі? Сұраққа Нұрол Ғаниұлы, өзіңіз жауап берсеңіз. Кешіріңіз, бұл мәселе бізге белгілі. Бұл мәселе бойынша Қарағанды қаласы әкімдігіне жауапкершілігі шектеулі серіктес картел деген өтінішпен алдында хабар өтініші түсіп Қарағанды қаласы әкімдігіне ол өтініш қарастырылып, Қарағанды қаласы әкімдігінің қаулысына сәйкес Қарағанды қаласының
Игжей-тегжейлі жоспарлау жобасына қарама-қайшылығы негізінде жер учаскелерінің құқық беруден бас тартылды. Бұл себептен бұл мәселені шешу үшін Қарағанды қаласының игжей-тегжейлі жоспарлау жобасына өзгерістер енгізіп, келешекте қайта қарастыруға болады бұл сұрақты жер учаскелерін беруге. Бізге келген тұрғындардың дені сапасыз жолдарға қатысты шағымданды. Мәселен, Құрметбек Байжұманұлының айтуынша, 16 жылдан бері көшелер бірде бір рет жөндеу көрмеген екен. Осы мына Қарағандының Михайловка деген Ялагөшевский деген көшесінде тұрам. Сол көше туралы соны айтайын деп келген пікірімді. Осы көше жөнделмегелі міне 16 жылдан бастап жүгіріп келеміз осы көше үшін. Бұл көше ешбір жөнделмеген, асфальт жол салынбаған, қара батпақтың ішінде кешіп жүреміз. Жалғасбек Мұратұлы, өзіңіз естіген мәселе тек жалғыз геологическая көшесіндегі тұрғындарды алаңдатып отырған жоқ. Жалпы Қарағандыдағы жеке секторлардың барлығында дерлік жолдар тесіліп әбден тозығы жеткен. Қашан осы мәселені шешесіздер? Тұрғындар тақтайдай тегіс жолмен қашан жүреді? Кеш жарық, 2021 жылы геологический көшесі бойымен төмен құбырлы газ тарту жұмыстары жүргізілді. Ағымдағы жылы құрылыс монтаждау және іске қосу жұмыстары жүргізілу жоспарлануда. Сол себепті жол жөндеу жұмыстарын жүргізу қазіргі таңда орынсыз. Газ толық қосылғаннан соң бюджет қаражатын 2023 жылы қараған жағдайда геологический көшесі бойындағы жол жөндеу жұмыстары мәселелері қарастырылады. Эфир уақыты шектеулі болғандықтан жиналғандардың барлығының мәселесін камераға жазып алу мүмкін болмады. Дегенмен информбюро тұрғындардың арыз шағымын қараусыз қалдырмайды, жергілікті атқарушы органдарға жеткіземіз. Биыл да қазақстандықтар ұлыстың ұлы күнінде 5 күн демалады. Дәл қазір әр шаңырақта Наурыз тойының басты нышаны Наурыз көжі әзірлеп сабыр болып жатыр. Ал біз осы бір ұлттық тағамды қалай дайындап жүрміз? Наурыз көжені әріптесім Самал Қабышева жетісулық тұрғынмен бірге әзірледі. Құрметті көрермендер, дәл қазір біз Талдықорғандық тұрғын Күлтай апайдың үйіндеміз. Күлтай апай шамамен 10 адамға лайықталған Наурыз көже дайындайтын болады және оған қанша шығын кеткенін есептеп береді. Және сіз Наурыз көжеге қандай тағамдар қосасыз, қалай жасайсыз, айтып берсеңіз? Мен Наурыз көжеге 7 түрлі тағам қосам. Арпа, бидай, күріш, кеспе, мен өзім қолдан кескен қатық. Және ет, тұз, су деген 7 түрлі. Мына етті килограмы 3600 теңге. Мен мына бір кусок етті 2000 теңгеге алдым. Мына қазының бағасы 3600 теңге. Осы бір кішкентай бір тілімі маған 1800 теңгеге шықты. Барлық шығын көлемі 4600 теңгеге шықты 10 адамға. Мен келелеп алмаймын. Бидайдың бағасы 150 теңге, қалғаны бар 200 теңгеге шықты бір кесесі. Міне, менің бидайым, күрішім, перловкам пісіп жатыр. Қазір етімді, кеспемді, қатығымды салам. Наурыз көже ол тек қана тоқшылықтың, молшылықтың белгісі емес. Ол сонымен қатар береке бірліктің бастауы. Кезінде аңыз бойынша бір ауылға іріткі салатын азаматтар болған екен. Содан ауыл ақсақалдары, ауыл үлкендері жиналып, сол ауылға іріткі салып жүрген азаматтармен бірге бір дастарған басында бас қосқан екен. Содан ауылдың ақсақалы былай депті: «Бәріміз бір үйдің баласындай, бір ананың баласындай, бір дастарханнан, бір қазаннан дәм татып отырмыз. Енді береке бірлігіміз бекем болғай» деген екен. Сол уақыттан бері ауылға береке бірлік орнаған екен. Әр шаңырақта береке бірлік болғай. Самал Қабышева, Мерей Толқынов, Информбюро. Айтқаны келсін Самалдың. Құрметті көрермен, біз өздеріңізбен демалыс күндерден соң жолығамыз. Алдағы келе жатқан Наурызымыз құтты болсын. Әрбір шаңыраққа береке тілейміз.